Баршаңызға сәлем, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін біз сіздермен көріп тұрғандарыңыздай өте аппетитный, яғни тәбет ашатын, өте дәмді корей салатын жасайтын боламыз. Ол үшін бізге сәбіз керек болады. Сәбізді теркадан өткізіп аламыз. Және жарты капустаны кубиктап турап сәбіздің үстіне саламыз. Сондай-ақ 2 огурцы қажет болады. Оны 2-ге бөліп, тіліктеп және укропты майдалап турап саламыз. Үстіне қарапайым тұз бен корей тұзын саламыз. Корей тұзы деген, яғни осындай пакетте тұрады. Корейский соль немесе линхуа деп аталады. Бұл салаттың фишкасы чимчим заправкасын қолданамыз. Егер сіздің үйде чимчим заправкасы болмаса, уксус пен майды араластырып құюыңызға болады. Сондай-ақ қызыл борщ қоссаңыз, кәдімгі заправка шығады, дайын болады. Сондай-ақ оливковое масло немесе қарапайым сұйық май қосуға болады. Барлығын жақсылап араластырып, холодильникке 1-2 сағатқа қоямыз. Өйткені барлық өнімдер бір-біріне сіңіп, бір-біріне дәмі үйлесуі қажет.